Қазақ ру тайпалар тарихы. Арғындар қазақтың орта жүзіндегі белді тайпаның бірі саналады. Арғындардың тегі туралы тарихи болжамдардың ішінде Шәкерім Құдайбердіұлының айтқандары ең көкейге қонымды деуге болады. Шәкерім Құдайбердіұлының айтуынша Арғын ханның атынан келіп шыққан. Құнанбай қажы марқұм Арғын аға хан болған кісі екен деуші еді дейді. Бұндағы Арғын аға деген кім? Тарихи деректерде хан болғандардың ішінде Хулагу мемлекетінің билеушісі Арғын хан. Ол 1282 жылы Ауғанстан, Иран, Ирақ, Сирия, Түркия жерін билеген Хулагу мемлекетінің билеушісі болған. Осы ханның атынан Арғын деген бірлестік келіп шықса керек. Өзбектің атынан Өзбек ұлысы, Ноғайдың атынан Ноғай ұлысы келіп шыққаны сияқты, Арғын ханның атынан Арғын деген ұлыс келіп шыққаны белгілі. Марко Полоның саяхаттамасы бойынша 1270 жылдардан кейін Юан патшалығының жерінде Арғын деген ұлыстың болғандығы айтылады. Ішкі Монғолияның Ордос деген жерінің Теңдік деген қаласында Арғын деген елдің барлығы айтылады. Бұнда Арғын деп аталатын бір халық бар. Олар бұтқа табынушылар мен мұсылмандардың қосылуынан қалыптасқан. Осы мемлекеттің халқы біздің айтқанымыздай тері реңдері әдемі, сұлу келеді. Тәрбиеледе биязы болады, саудаға бейім болады. Теңдік қаласы оң ханның ордасы тұрған жер. Бұл жердің билеушілері татарлар әулет бойынша жалғасады. Қазіргі билеушісі Керге деп аталатын Уаң ханның 4-ші ұрпағы дейді. Осы Юан патшалығының арғындары 31 ата түсті көзділердің қатарында айтылады. Алтын Орда арғындары 92 баулы тайпаның бірі ретінде айтылады. Кейін олар атақты Тоқтамыс ханның ең тіректі күштерінің бірі болады. Тоқтамыс хан Орыс ханға қарсы шығып бөлінген кезде оған Шырын, Барын, Арғын, Қыпшақ тайпалары ілесе көшіп, Қырымнан Еділ бойына, онан ары қарай Сыр бойына қарай көшеді. Олар кейін Әмір Темірдің қол астына барып, Әмір Темірдің қолдауымен Алтын Орданың билігіне келеді. Кейін Әмір Темір мен Алтын Орда арасындағы соғыстар кезінде бұлар тағы да екіге бөлініп кеткен сияқты. Өйткені кейінгі Бабырдың айтуы бойынша Әмір Темірдің қол астындағы әмірлер мен әкімдердің ішінде көптеген арғындардың аттары аталады. Бұл арғындар Хулагу мемлекетінің арғындары ма, әлде Тоқтамыстың арғындары ма, ол жағына бірдеме деу қиындау. Соның ішінде әйгілілерінің бірі Зүнін Арғын. Ділнүнбек Арғын деген адам билеген әулет 1554 жылға дейін Ауғанстан жерінде билік құрған. 1591 жылға дейін ел билеген. Әмір Темір Ділнүнбек Арғынды Кандағардың әкімі етіп сайлаған болатын. Тағы бір аты әйгілі бектердің бірі Мәзитбек Арғын еді. Және бірі болса 1485 жылы ел билеген Шахбек Арғын. 1506 жылы Мұхаммед Шайбани ханның шапқыншылығынан кейін Ділнүнбек Арғын өлтірілді. Осылайша арғындардың Хорасан Ауғанстандағы билігі тоқтады. 1507-1508 жылдары арғындардың қолындағы Кабулға Бабыр шах шабуыл жасады. Осылайша Арғын династиясы тоқырауға ұшырады. Шахбек Арғын Кандағарда тұратын. Ол Бабырмен көп соғысып тұра алмасын білгеннен кейін 1520 жылы Пәкістан жеріне барып жаңадан Арғын династиясын құрды. Ол 1520-1554 жылдар арасында өмір сүрді. Өз атында ақшалар шығарды. Бұл ақшалардағы таңба қазақ қол астындағы арғындардың таңбасына ұқсас. Қазақ хандығындағы арғындардың қазақ хандығына сірә қай жылы қосылғаны туралы нақтылы дерек жоқ. 1630 жылғы Сталленбергтің картасы бойынша арғындар Ташкент маңын мекендеген. Қарауыл Қанай бидің де зираты Ташкентте екендігі белгілі. 1758 жылғы деректер бойынша орта жүздің құрамындағы 7 тайпаның бірі және де осы арғындар болады. Олардың жалпы түтін саны 28-29 мыңға дейін жетіп, сол кезде орта жүздің құрамындағы саны ең көп тайпаның бірі саналған. Арғындар